Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде коронавирусқа байланысты ақпарат беріп отыратын бүгін арнайы хабары. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, соңғы тәулікте 245 адамнан COVID-19 инфекциясы анықталған, жалпы саны 13319-ға жетті. Оның 8015-і жазылып шыққан екен, 61 адам көз жұмды. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Ал студиямыздың бүгін қонағы Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Сәулет Баймұхамедқызы. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Енді хабарымызды бірден осы еліміздегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталсақ, дәл қазір қандай жағдай? Мына аурудың өсу қарқынына маман ретінде баға бере кетсеңіз. Бүгінгі күні Алматы облысында осы коронавирусты жұқпаның 457 зертханалық расталған жағдайы тіркеліп отыр. Өсу қарқыны жалпы тәулігіне 0,9% құрап отыр. Ал бір аптасына өсу пайызы 1,9% құрап отыр. Яғни бүгінгі таңда Алматы облысында жаңа қала бойынша келетін болсақ, аудан мен қалаға келсе, ең көбі Талдықорған қаласына тіркеліп отыр, 115 жағдай тіркеліп отыр. Яғни бұл өсу қарқыны бұрынғымен салыстырғанда сәл төмендеді деп айтуымызға болады ма? Бұрынғымен салыстырғанда сәл төмендеді деп айтуға болады. Енді мынау 11 жағдай тіркелді ғой деймін, соңғы тәулікте соңғы тәулікте 11. Осыған енді жекелеп тоқталып кетсеңіз, қай өңірлерде жас ерекшеліктері қандай? Бүгінгі күні Алматы облысында тіркеліп отырған сол біздің Талдықорған, Іле, Еңбекшіқазақ, Кеген осы аудандарда коронавирус инфекциялары тіркеліп отыр. Жас ерекшеліктері әртүр, яғни бір арнайы жас ерекшеліктер жоқ, барлық жас ерекшеліктер әсерсе жаңағы 50 жастан асқан тұрғындар арасында тіркеліп отыр. Біздің білуімізше сәбилер де бар арасында. Сәбилер де бар арасында, бірақ сәбилерде яғни инфекция яғни ауыр жағдайда емес. Сәбилерде инфекция көбінесе симптомсыз дейді ғой, симптомсыз түрде өтуде. Жалпы тіркелген осы сәбилерде тіркелген жағдайлардың көбісі симптомсыз өтуде. Яғни ол сонда анау байланыста болғаннан кейін барып сәбилерден жаңағы анализ алынған ба? Иә, сәбилерде анықталған жағдайлардың барлығы яғни активно дейді ғой, белсенді анықталып отыр. Байланыста болғандар тіркелгенде анықталып отырған жағдайлар. Енді осы күнге дейінгі 500-ге дейін жетіп қалыпты ғой, саны. Иә. Оның ішінде жаңағы жазылып шыққандары қанша, қазіргі жағдайлары қандай? Бүгінгі уақытта қазір 210-шы маусымға мәліметі бойынша 287 адам осы коронавирус инфекциядан жазылып шықты. Қазіргі уақытта көбінесе біздің қазіргі тіркеліп атқан жағдайдың ішінде 70%-ы яғни симптомсыз өтуде. Енді қазіргі уақытта енді реанимацияда, жансақтау бөлімінде де енді жансақтау бөлімінде де жатқызылған адамдар бар оның ішінде. Яғни ауыр жағдайда тіркелгендер де бар. Ондай адамдар әрине аз, бірақ ондай адамдар да бар. Ал мынау енді 500 адамның жартысына жуығы жазылып шықты, иә? Жазылып шықты. Олар енді тұрақты бақылауда ғой, иә? Тұрақты бақылауда, яғни диспансерлік есепке алынады ғой. Яғни өзінің тіркелген учаскесі бойынша олар тұрақты бақылауға алынады. Бірақ олар жазылып шықпас бұрын міндетті түрде зертханалық тексеруден өтеді ПЦР-ден. Тек қана теріс нәтиже көрсеткенде ол жазылып шықты деп яғни мәлімет беріледі. Сәулет ханым, енді мынау өткен аптаның аяғында осы карантин режимі күшейтіледі деп айтылды. Бірақ біз енді ресми мәліметті соның ішінде қаулыны күттік. Соған сәйкес енді хабарымызды осы қаулы негізінде нақты қандай іс-шаралар жүзеге асатынын айтып отырсақ, яғни қандай қызметтер тоқтатылады. Мәселен, біз танысып шықтық, бұл жаңағы мынау көлдерге байланысты. Енді қазір шомылу маусымы ғой. Шомылу маусымы басталады. Алакөл жаңағы
ашыла берет, бирок Капшагайда бир шектеулер енгизилди. Мобилдер жаңагы пункттер, бекеттер коюлуп жатты. Не себепти жана ар кандай калай жумуш иштейди? Бүгүнкү убакта энди өздөрүңүзгө белгилүү 8-чи маусымда Алматы облусунун аумагында карантин чараларды күчөйтүү тууралуу бас мамлекеттик санитарлык дарыгерлердин каулусу чыкты, 15-чи каулусу. Осы каулуга сәйкес бир катар өзү шектеулер орнотулду. Бирок бул шектеулер түбегейли, яны кандай да бир түбегейли шектеулер эмес, яны көбүнесе жумуш убактын кыскартуу менен байланыштуу болгон шектеулер жана де жанагы айткандай Капшагай суу коймасынын жагалауындагы демалыш аймактарына апаратын автожолдор жана Эле ауданынын Жетиген ауылдык округунда мобилдүү бекеттер орнотулду. Бул бекеттердин орнотулуу себеби, яны мисал келетин болсок, Капшагай каласында бүгүнкү таңда аурушандык 48 жагдай тиркелсе, ал Ала Көл ауданында аурушандык бир катар аз 8 жагдай тиркелип тур, көрүптүсүздөр. Яны кандай айырмашылык экенин сонун катар Капшагай каласында азыр әлі мысалы шомулу маусымы, шомулу кезеңі басталған жоқ. Бірақ шомулу кезеңінің басталмауына қарамастан Алматы қаласында үлкен мегаполис қой, Алматы қаласынан өте көп, яғни өз бетінше тобырланып, өз бетінше адамдар суға түсіп жатыр қазіргі уақытта. Суға түсіп жатыр, су әлі салқын, судың температурасы әлі қолайлы емес. Яғни ол жаққа түскен адамдар коронавирус инфекциядан емес, жай суық тиіп те ауыруы мүмкін. Ал олар коронавирус инфекция жұқтырған жағдайда оларда мысалы өте ауыр түрде өтуі мүмкін. Сондықтан соның алдын алуға жасалып жатқан шаралар, бұл мысалы біз түбегейлі Қапшағай деп жауып тастап жатқан жоқпыз, бірақ осы маусым ашылғанға дейін сондай мобильді бекеттер қойылып, сондай яғни халықтың денсаулығы үшін осындай іс-шаралар атқарылды қазіргі күнде. Яғни ол бекеттерден әзірше адамдар өткізілмейді. Әзірше адамдар өткізілмейді. Мысалы, шомылуға баратын адамдар әзірше өткізілмейді. Бірақ мысалы, Алматы облысының тұрғыны болса, ол өткізіледі. А бірақ шомылуға баратын адамдар болса, әзірше өткізілмейді. Ал 13-ші маусымда ашыла ма? Оның барлығы эпидемиологиялық тұрақтылыққа байланысты болады. Егер де осындай өсу қарқыны, коронавирус инфекция бойынша өсу қарқыны ары қарай төмендеп, эпидемиологиялық жағдай жақсарса, осыған байланысты, яғни ведомствоаралық өз штаб отырысында қаралады ғой барлығы. Соған байланысты болады. Ал енді мынау қазір Ала Көлге жаңағы ұшақпен ұшып баруға болады, жол жаман болған міне. Дегенмен енді Ала Көл ашылса, былай көлікпен де барады ғой адамдар. Бұл енді мына өзіңіз жаңағы 8 ақ жағдай деп отырсыз, иә? Ауру өршіп кетпей ме, қорықпайсыздар ма? Сол аурудың өршуін алдын алу мақсатында қазір Ала Көл ауданында осы кешеден бері 9-шы маусымнан бері мобильді мониторинговая группа дейміз ғой, мобильді топ құрылып, мониторинг топ құрылып, яғни облыстық туризм департаментімен, біздің департаментпен мобильді топ құрылып, барлық туризм базаларында мониторингті бақылау жүргізіп жатыр. Яғни ол жақта біз қазіргі уақытта ол жақта яғни демалушыларды қалай қабылдау керек екенін, сонымен қатар бригадалар міндетті курортты аймақтар мен объектілердің қызметкерлерін жаңа форматтағы жұмыс істеуге үйрету, туристер мен демалушылардың қолында, яғни үйрету, сонген демалушылардың өмір сүру және демалу жағдайларын қамтамасыз ету, яғни алдын ала қауіпсіздік шараларын қазір жүргізіп жатырмыз. Енді мына қаулыға сәйкес барлық аудандарға қатысы жоқ қой деймін, шектеулердің Талдықорған, Қапшағай, Іле ауданы, бірақ бұрынғыдай бірқатар шектеулер өзі қалды. Бұрынғыдай бір кинотеатрлар әлі жұмыс, кинотеатрлардың яғни адамдар көп жиналатын жерлердің бұқаралық іс-шаралардың өткізілуіне әлі күнге дейін тыйым салынады. 50-ден асқан қоғамдық тамақтану орындарына тыйым салынады. Түнгі клубтарға, кальян барларына әлі күнге дейін тыйым салынады. Сондай сияқты бұрынғыша бірқатар шектеулер бар әлі күнге дейін. Енді осыған дейін бізде анау кәдімгі мынау фонтандар ғой, енді су бұрқақтары дейміз қазір, солар кәдімгі салтанатты түрде ашылған еді. Яғни қазір барлығы қайтадан жабылды. Бағанағыдай айтып кеткендей, қазіргі уақытта біз байқағанымыз сол фонтандардың түбінде балалар ойнайды, үлкен кісілер барады, топталып жиналу байқалды фонтандардың қасында. Сонымен қарай балалар суға түседі, яғни фонтандар әлі суық, балалардың денсаулығына да ол яғни жақсы әсер етпейді. Сондықтан сол мақсатта қазір бүгінгі күнге фонтандардың жабылуын, Талдықорған қаласында фонтандардың жабылуына негіз бар дейсіз ғой. Негіз бар, иә. Ал енді мынау бассейндер бойынша тек қана осы екі қала мен бір ауданда ғана ма, жоқ барлық жерлерде бассейндер қазір істеп тұрған жоқ па Алматы облысы бойынша? Бассейндер жалпы осы
осы екі қала, екі қала мен бір ауданда қазір уақытта, иә. Қапшағай, Талдырған, иә, Іле ауданында. Бір енді басқа жерлерде, бірақ күнәлі басқа жерлерде істесе де күнәлі ондай жылы қойған жоқ қой, ондай бассейн. Жоқ, жабық бассейндер айтылды. Жабық бассейндер жоқ, оларға рұқсат етілген. Әлі істемейміз сонда? Жоқ, істеуде. İstiyor jatır, ya? İstiyor jatır. Енді базарлар. Қазір халықтың көп істені сол жерден өзінің нәпақасын тауып жүр. Күнделікті барып сол жерден сауда-саттық жасап, қажетті тауарларымызды алып жатырмыз. Базарлар жабылып қалмай ма? Базарлар бүгінгі күнге тек қана Талдырған қаласында ғана базарлар сағат түскі 3-ке дейін жұмыс уақыты шектетілді. Оны шектету себебі кешкі уақытта адамдар көп жиналуда базарларда, жұмыстан мысалы шыққан уақытта. Сондықтан қысқа уақыттың ішінде адамдар тез-тез алып, керек жарақтарын тез-тез алып, тез-тез алу үшін және адамдар санын азайту үшін осы базарлардың уақыты қазіргі уақытта шектетіліп тұр. Бірақ енді эпидемиологиялық жағдай жақсара түссе, яғни бұл шектеу шараларда өзі шектеу шараларын алынып тастауы өзі орын табады. Бұрынғы уақытқа қайтып келуіміз мүмкін. Бұрынғы уақытқа қайтып келу мүмкін. Енді карантин күшейеді деп енді өткен аптада кәдімгідей бір қорықты ғой бәрі. Бұрынғыдай блок бекеттер қойылып, ары бері жүре алмай қаламыз ба деп. Бірақ қазір оқып отырмыз, жаңағы кез келген көлікпен шектеусіз қозғалуға болады, иә? Облыс аумағында. Бұрынғыдай спорттық іс-шараларға, жаңа өзіңіз айтқан мәдени барлық іс-шараларға тыйым салынған. Тыйым салынған. Жақсы. Жабық үйлердегі. Өзіңіз айтқанда кинотеатрлар енді мына көрерменге қазір тікелей эфирдеміз ғой, сондықтан ақпарат болсын деп айтып жатырмыз. Бұрынғыдай кинотеатр, театрлар әлі де жұмысын жандандырған жоқ. Енді қоғамдық тамақтану орындары жұмыс істеп тұр ғой қазір. 50-ге дейінгі қоғамдық тамақтану орындарының барлығы жұмыс істеп тұр. Енді осы жерде мына жазылған екен, қоғамдық тамақтану нысандарында кальянды пайдалануға тыйым салынады деп. Кальянның қандай да бір жаңағы вирусты күшейтуге, өршітуге, жұқтыруға бір әрине оның тікелей әсері бар кальянның. Жаңағы адам кальянды үрлеген кезде, яғни тыныс алған кезде кальянның жаңағы трубочкасында вирус көптеп вирус сол жерде сақталып қалуы мүмкін. Екінші, ол кальянның әрбір адамнан кейін ол кальянды толығымен дезинфекция жасайтын ондай ешқандай қоғамдық яғни тамақтану орындарында басқа жерлерде де ондай жағдай жасалмаған ғой. Ондай талаптар да, санитарлық талаптар да жоқ мысалы. Сондықтан ол әрине де адамға тікелей яғни қаупі бар. Коронавирустың мысалы көбінесе қазір айтып жатыр, иә, симптомсыз өтеді деп. Сол симптомсыз адам барып сол кальянды шегіп кетсе, одан кейін барып басқа адам шексе де, оның басындағы ауыстырып салғанның өзінде жаңағы трубочкасының ішінде көптеп вирус қалуы мүмкін. Сол вирус бір-біріне вирустың жұғуы жылдамдай түседі, иә? Жылдамдай түседі. Түсінікті. Енді халық көп баратын жерлердің бірі ол банктер, пошталар, халыққа қызмет көрсету орталықтары. Дәл қазіргі жағдайда қандай режимде жұмыс жасайды олар? Барлығы қазір бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 37-ші қаулысындағы алгоритмге сәйкес жұмыс жасауда. Яғни ол жерде барлығында санитайзерлер орнатқан, яғни кіретін адамдардың арақашықтығы 2 метрден кем болмауы тиіс ол жерде. Сонымен қатар ол жерге кірген адамдардың барлығы бетперде, міндетті түрде бетперде кию керек. Сондай сияқты шаралар қарастырылған алгоритмге сәйкес жұмыс істеуде барлығы. Барлығы бірақ тұрақты жұмыс істеп тұр, иә? Тұрақты жұмыс істеп тұр. Алдын ала жазылу керек пе, әлде мысалы жаңағы халыққа қызмет көрсету орталықтарына әлде тікелей бара беруге бола ма? Жоқ, негізінде алдын ала жазылған дұрыс. Алдын ала жазылып, талон алып, мысалы алдына жазылып барған дұрыс. Бірақ ондай жағдай жасалмағанның өзінде, яғни сол банктердің, халыққа қызмет көрсету орталықтарының, пошталардың ішінде жаңағындай айтып кеткенде әлеуметтік арақашықты сақталыну керек, желдетілу керек, антисептиктер дейміз ғой, санитайзерлер, солар орнатылу керек. Содан кейін адамдар міндетті түрде бетпердемен болу керек. Өйткені ол жер жабық, яғни вирустың тасымалдауына әбден қолайлы жағдай туады. Яғни 7-3 пунктіне көрсетілген екен, барлық жерде оның ішінде қоғамдық көлікте бетпердесіз болуға тыйым салынады. Яғни емін еркін барар жерімізге барамыз, бірақ біз сияқты осы бетпердені киіп жүру керек, иә? Бетпердені киіп жүру керек. Өйткені бұл жерде бірінші кезекте тағы да айтып кетіп жатырмын, симптомсыз жүрген адамдар бетперде киген уақытта ол қоршаған ортасында қауіптілігі азаяды ол адамның.
Yani biz tek kana бетперде кигенде өзүбүздү гана коргоп коймайбыз. Эгер де биз кандайдыр бир себептен симптомсуз коронавирустун тасмалдоочусу болуп табылганда, биз коршаган ортамызды да коргойбуз. Анткени бетперде кигенден кийин вирус жан жакка тарамайт. Түшүнүктү. Энди мынау Алматы каласынын бас мамлекеттик санитары Жандарбек Бекшин айтты, мынау үлкөн сауда орундарында жаңагы туннелдер койса дезинфекция жасайтын деп. Сол туннель аркылуу өткөн кезде, ягъни бирден kiyim geçeğin, üstün, şaşın degen sıyaqtı bari infeksiyadan ötedi. Yani biz buğan deyin sizler de aytıñızdar go, kiyimge konu arkılı adamga tınıs joldoruna awusu mümkün degen sıyaqtı. Mümkün kiyimge, yani misal üstel betkelerge, kandaylar bir tutkalarga. Bizdin sauda orundarının jağdayı kanday, ülken sauda orundar jumıs istey bere me, jäne dezinfekciyalık jağday boyunşa kadagalap jatsızdar mı? Bizdin sauda orundarında barlığında барлыгы үнемі мобильді топтармен тексерілуде. Мобильді топтармен тексеріліп, яғни анықталған кемшіліктер бойынша бірқатар шаралар қолданылуда. Енді барлығында санитайзерлер қолданылған, қойылған сауда үйлерінің барлығында. Енді қазіргі уақытта олардың бәрі жұмыс істеп тұр, бірақ Талдықорған қаласында сағат 17:00-ге дейін жұмыс уақыты шектелген. Бірақ біздегі жаңағы үлкен сауда орындарындағы кинотеатр жұмыс істемейді, мәселен. Кинотеатр жұмыс істемейді. Кинотеатр, Енді мынау Алматы облыстық соты карантинге жабылды деп естіп жатырмыз. Бұл жерде қандай жағдай болған? Нақты сол жердің қызметкерлері осындай вирус жұқтырған ба? Алматы облысының сотының қызметкерлерінің арасында коронавирусты инфекциясы анықталып отыр бүгінгі күнде. Яғни қарым-қатынастарының барлығы тексеріліп, қорытынды дезинфекция ұлттық сараптама орталығының филиалы мен Алматы облыстық қорытынды дезинфекция жүргізілуде. Қарым-қатынастардың барлығы, яғни тексеріліп, теріс нәтиже бергендердің барлығы үй карантинінде оқшауланып отыр бүгінгі күнде. Ал коронавирус инфекция табылған жаңағы науқастар инфекцияға жатқызылды. Яғни ауруханаға жатқызылды. Санын келтіре аласыз ба? Нақты саны бүгінгі күнге 9 жағдай тіркеліп отыр. Сол жерде, иә? Иә. Түсінікті. Енді бұдан бөлек бізде осындай жабық тұрған қандай мекемелер бар? Жалпы облыс бойынша қаламызда? Қаламызда. Енді көп жерде тіркелуде бүгінгі күні. Енді 457 жағдайдың барлығын бөліп берсем мен сізге қазір бүгін. Жоқ, мысалы осындай облыс сот сияқты үлкен мекемелер жабық тұрма дегенім ғой. Жоқ, ондай жабық тұрған, қазіргі уақытта жабық тұрған мекеме жоқ. Мекеменің бір қандайда бір бөлігі жабылуы мүмкін, бірақ түгелдей бір жабық тұрған мекеме жоқ. Жақсы, енді мынау алдыңғы шепте жүрген біздің полицейлердің, әскери азаматтардың, сонымен қатар медицина қызметкерлерінің жағдайы қандай қазір? Медициналық жағдайы қазір ол жаңағы медициналық қызметкерлердің арасында да, әскери қызметкерлердің арасында да, жаңағы полиция қызметкерлерінің арасында да жағдайлар тіркелуде. Барлық жағдайлар, яғни олардың өзінің санэпид қызметі бар ғой. Бұл кісілердің әскери қызметтердің, полиция қызметтердің санэпид қызметпен бірлесе, яғни бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысының алгоритміне сәйкес эпидемияға қарсы шаралардың барлығы түгелімен атқарылуда, қарым-қатынастардың бәрі тексеріліп, қорытынды дезинфекция жүргізілуде. Медициналық қызметкердің, әрбір медициналық қызметкер, ауырған қызметкер бойынша кезектен тыс тексеру жүргізіліп, анықталуда қандай себеппен ол ауырды, қандай, яғни қандай шаралар осы медициналық қызметкердің ауруына себепкер болған, яғни себебі барлығы анықталуда. Сондықтан сондай шаралар қазір жүргізілуде. Қала бойынша, облыс бойынша мына дезинфекциялық жұмыстарға байланысты айтып кетсеңіз, қандай ретпен жүреді? Тек қана жаңағындай ауру анықталған ғимараттарда ғана жүріп жатыр ма, әлде барлық үйлерде, жаңағы көпқабатты үйлерде, барлық сауда орындарында жүргізілуі тиіс пе? Жоқ, енді көпқабатты үйлердің барлығында ол әркім өз үй, өз енді коронавирус шықпаған соң әркім өз үйінде өзі құқылы ғой, ол дезинфекцияны жүргізе ме, жүргізбей ме. Ал енді жаңағы сауда үйлері сияқты, адамдар көп жиналатын жерлер, мысалы қызмет көрсету орталықтары сияқты, банктер сияқты жерлерде міндетті түрде дезинфекция жүргізіледі. Міндетті түрде жүргізіледі. Оны кім қадағалап отыр? Сіздер қадағалап отырсыздар? Біз қадағалаймыз. Мобильді топ құрылған, құрылады. Сонымен мобильді топпен үнемі бақылау жүргізілуде қазіргі уақытта. Ал енді мына тікелей эфирде тек қана біз емес, яғни әкімшілік бар, яғни біздің территориалды біздің қызметкерлер бар.
солармен бірігіп мобильді топтармен яғни қадағалау жүргізілуде. Енді мынау бізді тыңдап отырған жаңа кәсіпкерлер бар, иә? Олар қазір жұмыс жасап жатыр ғой, мысалы көпшілігі. Өздеріне келген жаңағы былай айтқанда клиенттер бар мысалы, иә? Тұтынушылары бар. Сол кісілерге қандай талап қойылу керек жаңағы? Мысалы бетперде тағып кіру керек деген сияқты. Тұтынушыларға әрине міндетті түрде мысалы қандай да кәсіпкер болсын, мысалы салон болсын, қандай да шаштараз болсын, иә, маникюр болсын, әрине барған жерде бетперде тағып кіру керек. Өйткені сіз ол адаммен жақын қарым-қатынаста боласыз. Яғни ол жерде даже ол жерде әлеуметтік арақашықты сақтау қиын болады. Сондықтан міндетті түрде бетперде тағып киген дұрыс. Сондықтан ондай жерлердің барлығында яғни өздерін қорғау үшін санитайзерлер орнату керек. Кірген адам міндетті түрде бірінші кезекте қолын тазалап, қолын өңдеп, содан кейін барып кіру керек. Мынау енді әртүрлі мәдени іс-шаралардың бәрі кейінге қалып отыр ғой. Кейінге қалды. Соның ішінде қазір жаз маусымында спорттық шараларда ұйымдастыратын көп қой енді ондай шаралар. Нақты айта алмаймыз ғой. Қай уақыттан бастап бұл тоқтауы мүмкін, қай уақыттан бастап ашылуы мүмкін, қандай болжамдар бар дегендей. Қазіргі уақытта оны нақты айта алмаймыз. Барлығы эпидемиологиялық жағдайдың орнығуына байланысты болады. Бірақ енді қазіргі мынау осы темппен азаятын болса, төмендеуі де мүмкін ғой. Осы темппен азаяды, төмендеуі мүмкін. Сонымен қатар біз бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің, Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына қарай нетеміз. Яғни шешім қабылдаймыз. Мысалы, ол бас мемлекеттік санитарлық дәрігер қаулысы ол спорттық шараларды мүлдем шектеп тұрса, біз оны ашуға құқымыз жоқ мысалы. Эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтануының өзінде. Себебі басқа облыстарда, басқа аумақтарда эпидемиологиялық жағдай тұрақсыз болуы мүмкін. Ал спорттық шаралар білесіз, сол басқа облыстардан, басқа аумақтардан спортшылар келеді ғой адамдар. Соған байланысты. Жақсы, енді хабарымыз соңында мынау өзіміздің қаламыз құрылсақ, жаңа 5 адам талдырғанда деді ғой соңғы тәулікте. Жоқ, соңғы тәулікте Талдырған қаласында 5 адам емес, соңғы тәулікте Талдырған қаласында менде Талдырған қаласында соңғы тәулікте 5 адамнан аз тіркеліп отыр. Сіз 10-шы маусымға деп тұрсыз ғой. Жоқ, 9-шы маусым. Соңғы тәулікте маған сондай ақпарат беріп отыр әріптестерім. 11 жағдай тіркелді облыс бойынша, соның ішінде Талдықорғанда 5 деп. 9-шы маусымда. Иә, 5 жағдай. Мен бүгінге деп ойлап отырмын. Енді бұл қандай жаңағы нелерде, қандай мекемелерде? Бізге сол қазір маңызды болып тұр ғой. Ары бері қазір қозғаламыз, қай жерге баруға болмайды, қай жерден шығып жатыр дегендей. Енді қараңыздар, Талдықорған қаласында қазіргі уақытта 115 жағдай тіркеліп отыр, иә? 115 жағдай, сондықтан ол кез келген жерде тіркеліп отыр Талдықорған қаласында. Сондықтан мынандай да бір мекемеде деп мен сізге сол мекеменің қазір мысалы атын айта алмаймын. Өйткені Талдықорғанда мысалы айтып отырмыз қазір барлық жерде повсеместно дейді ғой, барлық жерде тіркеліп отыр коронавирус инфекция. Сондықтан сонымен қатар айтып кеттік бағанағы осы бізде тіркелген жағдайдан 70-ге жуығы симптомсыз өтуде, иә, ешқандай симптомдық көріністер жоқ. Сондықтан бір жерге, ана жерге барсаңыз коронавируспен ауырасыз, ал мына жаққа барсаңыз ауырмайсыз деген ондай қалыптасып кетеді. Қазір мен мына жерде ғана тіркеліп деп айтсам, тұрғындар ойлап қалады, қазір сол жерге ғана бармау керек, сонда біз ауырмаймыз деп. Ал сіз автобусқа кірсеңіз де, жаңағы магазинге кірсеңіз де, дүкенге кірсеңіз де, аптекаға кірсеңіз де, қай жерге кірсеңіздер де, кез келген жерде потенциалды, яғни ауру көзі болуы мүмкін кез келген жерде. Сондықтан кез келген кезде сақтық шараларын қолданып жүру керек. Жақсы, өзімізді сақтасақ, қоршаған ортаны да сақтаймыз ғой, негізі. Жақсы, бүгін студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп көп рахмет. Қадірлі көрермен, біз естеріңізге сала кетейік, студиямызда қонақта болған облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Сәулет Баймұхамбетқызы. Біз сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.